Өңірдегі темір жол саласында орын алған жаңғырту жұмыстары нақ аймағымыздың қалыптасу кезеңіне сәйкес келеді. 80 жыл бұрын қуаттылығы жоғары көліктер пайда бола бастаған. Ал жалпы теріскейге алғашқы паровоздың келгеніне 120 жыл толған. Бүгіндері осындай маңызды құжаттар мен рухани мұраның барлығы оңтүстік Орал темір жолы Петропавл бөлімшесінің локомотив депосындағы мұражайда сақтаулы. Мағжан Ахмадин сабақтайды. Өңірдегі темір жол саласының өткенімен бүгіні толығымен осы мұражайда сақталған. Мұндағы екі залда Ұлытан соғысына дейінгі және одан кейінгі жылдарды қамтитын 10 000-нан астам экспонат жайғастырылған. Енді сонау 1894 жылы аймағымыздан алғашқы Русачок паровозы жүрген уақыттан бастайық. Сол кезде бір ғана бағыт бойынша шағын ғана көлік қатынапты. Оның өзін басқару машинистерге қиынға соққан. Мынау машинистерге көліктің жүрісін бәсеңдетуге көмектесетін кран болды. Ал толық паровозды тоқтату үшін қосымша 5 адам арнайы құрылғының көмегімен колодкаларды қысатын. Соның арқасында көлік тоқтайтын. Ол өте қиын жұмыс болды. Оның үстіне сол уақыттарда колодкалар ағаштан жасалатын. Ол қауіпті, жиі желініп, өрттер шығатын. Сондықтан алмастыру қажет болды. Мұражайдың бірінші залында тағы 80 жыл бұрынға, яғни өңірдің қалыптасу кезеңіндегі тарихи мәліметтер сақталған. Әрине, сол кездерден бері көп уақыт өтті. Тиісінше аралықтағы айырмашылық жер мен көктей. Мамандар мұны аймағымыздың дамуымен байланыстырады. 1936 жылдары қуаттылығы жоғары паровоздар шыға бастады. Бағыттар саны көбейді. Автотежегіштер пайда болды. Жалпы темір жол саласында көптеген оң өзгерістер орын ала бастады. Барлық қондырғылар жетілдірілді. Қазіргі уақытта айтпаса да түсінікті. Дамыған заман болғандықтан барлық автоматтандырылып жатыр. Мұны өңірдің дамуы, тұтас еліміздің дамуымен байланыстыруға болады. Мұражайдағы құнды жәдігерлердің жоғалып кетпеуіне темір жол саласына 36 жылын арнаған Эмиль Шафиков жауапты. 80 жастағы қария 10 жылдан бері мұндағы экспонаттарды көзінің қарашығындай сақтап келеді. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.